Assalamu alaikum ardaqta lümet. Studiyada jañalıqtar. Men Alibek Şintemir jäne äriptesim Bulbul Qalınırqızı. Aldımen aŋdatpa. Almaty Ekaterinburg tasjolunda jol apaty bolup 8 adam mert boldı. Balqash maŋında şağın avtobusty iger almağan jürgüzüşünün kämiletke tolmağan azamat ekeni ras pa? Oğan köylükti kim senip tapsırğan? Алматы облысы Талғар ауданына қарасты Еңбекші ауылындағы арықтан мәйіт табылды. Мал бағумен айналысқан 23 жастағы тұрғынның қаза болуын полиция немен байланыстырады? Маңдай терімен тапқан соңғы табысына сатып алған жерге үй сала алмай отырмыз деген Алматыдағы мәдениет ықшам ауданының жұрты наразылыққа шықты. Олар жергілікті биліктен бұл мәселені бір жақты шешім табуын талап етіп, өзінің жанайқайын жеткізді. Бұл туралы мен Оразай Нұртай сәлден кейін айтамын. Алматы Екатеринбург тасжолында жол апаты болып 8 адам қайтыс болды. Кейіннен анықталғандай, Балқаш маңына жақындағында шағын автобустың жүргізушісі көлік тізгінін кәмілетке толмаған жігітке берген. 2-3 шақырым жол жүргеннен кейін автобус жолдың қарсы бетіне шығып, жүк көлігіне соғылыпты. Апат салдарынан қаза болғандардан бөлек түрлі дене жарақатын алған 9 адам бар. Алматы облысындағы жан түршігерлік апаттан 2 сәби көз жұмды. Қарагемер Бәйдібек би тасжолының 71-ші шақырымында болған оқыс оқиғадан тағы 3 жастағы бала мен жүргізуші әйел зардап шегіп отыр. Mitsubishi Space Wagon автокөлігінің тізгінінде 30 жастағы әйел болған. Алған соққыдан көлік қатты зақымданып отыр. Қазір аталған дерек бойынша тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу басталды. Алматы облысы Талғар ауданына қарасты Еңбекші ауылындағы арықтан мәйіт табылды. Полиция дерегінше марқұм мал бағумен айналысқан 53 жастағы тұрғын. Анықталғандай шопан мінген атымен қоса арыққа батып кеткен. Сондықтан бұл дерек жазатайым оқиға ретінде тіркеліп отыр. Алайда тәртіп сақшылары өлімнің мән-жайын егжей-тегжейлі анықтайтынын хабарлады. Әзірге мәйіттен зорлық-зомбылық белгілері анықталмады. Алматының мәдениет ықшам ауданындағы үйлерге қатысты арнайы комиссия құрылып, қайта тексеру жұмыстары жүргізіледі. Бұл туралы Алатау аудан әкімінің орынбасары мәлімдеді. Бұған дейін сәулет жоспарлау тапсырмасы берілмеген үйлер сүріледі деген сыбыс жұртты даурықтырған еді. Әзірге шешімнің қай үйлерге қатысты шығатыны белгісіз. Әріптесім Оразай Нұртайдың материалында. Үйдің сүрілуіне наразы жұрттың дені жерді 2019 бен 2021 жылдар аралығында сатып алған. Сөздерінше сол кезде бәрі ауданның бас жоспарына сай болыптымыз. Алайда мәдениеттегі мектеп құрылысы аяқталар тұста көп тұрғынға баспана салуға рұқсат берілмей, тіпті салынып бітпеген үйлермен қоса шатыры жабылғаны да сүріледі деген сыбыс шыққан. Осы мектеп салғаннан бері біздің ауылға келіп осы жерге сыноска кетеді. Мына жақтың бәрі жыға түседі, мына жақ парк болады деп жатыр. Садик салуға, жаңағы медпункт салуға біз қарсылығымыз жоқ. Мына бос тұрған жерге салсын. А мына салынып қойған үйді бұзбасын. Мына мектептің алды бар, арты бар, бәрі бос жер. Сол жерге салатын салсын. Енді апызы бермегеннен біз қорқып отырмыз қазір. Мына жерге неке стадион салынады деп тұрды мына жерге. Міне бұнда жасалатқан адамдар бар міне. Мына көрші үйлерде жасалатыпты. Оларға да апызы берілген жоқ. Білмеймін біздің мәселе қалай болады. Халыққа көмектессе екен, айтып бір жыламаса екен, қаңғып жүрмесе екен. Үйдің сүрілуіне қарсы жұрттың арасында мүлкін заңдастырып үлгергендер де бар. Алайда ауданның қазіргі бас жоспарына сәйкес олар тұрып жатқан аумаққа футбол алаңы болады деп көрсетілген. Заңдастырып неге пропискаға отырып алғам үйге. Балаларым бәрін осында отырып алдым. Енді соны стадион саламыз деп өзгертіп тастады планды. Осы бил майдаған өзгертіп тастады. Қазір мұнда салынып жатқан үйлердің құрылысы тоқтап тұр. Бірі шатырын жауып үлгерсе, енді бірі қабырғасын ғана көтеріп қойған. Ал тұрғындар болса, жерде үйде заңдастырылмайды дегенді естігелі тәуекелге бармай, нақты шешімнің шыққанын күтіп отыр. Шағын ауданның бұрынғы бас жоспарында жекеменшік үй салуға арналған жер мен мектеп көрсетілген. Жер сатып алған жұртта дәл сол білім ордасына бола үдере көшіп келіп едік дейді осы маңға. Ал Алатау ауданының әкімдік өкілі бәрі қайта қаралатынын айтты. Қазіргі таңда жаңа комиссия құрамымен анықтап, егер жоқ сүрілуге жатпайды, мынау бос жатқан жерлерге әлеуметтік нысандарды салу мүмкіншілігі бар дейтін болса, онда бас жоспарды өзгертіп, қазіргі тұрған үйлерді қалдыру мүмкіншілігі бар. Осыны анықтау мақсатында қазір жаңа комиссияның жұмысы жүргізіліп жатыр. Мәдениет шағын ауданы Алатауға 2014 жылы қосылған. Ал оған дейін облыстағы Қарасай ауданының құрамында болған. Әкімдік өкілі 2021 жылдың аяғында бекітілген жоспарға сәйкес, қазір тұрған үйлердің ережеге сай емес екенін айтты. Десе де,
Нақты жауап арнайы комиссия жұмысының қорытындысы шыққанда мәлім болмақ. Айта кететіні, үйлер сүрілетін болса, нарықтық бағасы төленеді. Оразай Нұртай, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Ал елде коронавирус инфекциясының 2661 жаңа жағдайы тіркелді. Бұл өткен тәуліктегі көрсеткіш. Аурудың басым бөлігі Алматы, Нұр-Сұлтан және Қарағанды облысында анықталып отыр. Екі күн бұрын елде 2021 тұрғын індетті жұқтырған еді. Көрсеткіш күн санап өсуде. Жалпы Қазақстанда қазіргі уақытта коронавирустан 27747 адам емделіп жатыр. Олардың ішінде 1505 науқас стационарда, ал 26242 науқас амбулаториялық деңгейде ем қабылдауда. Қазақстандағы зертхана көшбасшыларына арналған жаһандық бағдарламаның бірінші кезеңі аяқталды. Алматыда өткен жиынға Түркия, Қырғызстан, Өзбекстан мен Тәжікстан мемлекеттерінен мамандар қатысып, өз ұсыныс пікірлерін білдірді. Халықаралық деңгейде өткен конференцияға келген мамандар біздің отандық зертхана басшыларымен тәжірибе алмасты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, алдағы уақытта бұл бағдарлама Қазақстанның медицина ғылымының одан әрі дамуына септігін тигізбек. Ал ұсынылған мәселелер практикалық іс тәжірибеде қолданысқа енеді деп жоспарланған. Қоғамдық денсаулық сақтау саласында клиника диагностикалық зертханалардың жұмысын жақсартуға, сонымен қатар бұл бағдарламаның тағы бір ерекшелігі кешенді түрде бір аудиторияда денсаулық сақтау саласындағы лабораториялар мен ветеринария саласындағы лабораториялардың басшылары немесе лидерлерін дайындау болып табылады. Алматыда 7500 орындық 5 мектептің құрылысы жыл соңына дейін аяқталады. Бұл туралы құрылыс басқармасының мамандары мәлімдеді. Қазірдің өзінде шаһарда әлеуметтік нысандардың құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Мәселен, келесі жылға дейін 920 орындық 4 балабақша салуда жоспарда бар. Одан бөлек, мектептер мен мектепке дейінгі оқу нысандарында сейсмикалық күшейту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мектеп тапшылығында оқу орындарының тапшылығы бар болғандықтан былтыр бастаған 8 үлкен мектептер бастағанбыз. Соның 3-і қолданысқа беріліп, қазір оқу жылының басында қолданысқа беріледі. Ол дегеніміз 5100 орындық. Және де 5 мектептің құрылыстары жүріп жатыр. Ол аяқталу мерзімі жылдың аяғына дейін 7500 орынға 5 мектеп құрылысы жүргізіліп жатыр. Қымбатты көрермен, хабарымыздың екінші жартысынан көретіндеріңіз. АқШ өкілдер палатасының спикері Нэнси Пелоси Тайван аралына келді. Бұған дейін Қытай билігі оның бұл сапарының салдары жақсы болмайды деп мәлімдеме жасаған еді. Қазақстан атом электр станциясын салу үшін АқШ технологиясын қолданбай, көптің көкейінде жүрген сауалға энергетика министрі жауап берді. Бұған дейін лайықты технология таңдау процесі жүріп жатқанын айтқан едік. Әзірше нақты түрін таңдап алған жоқпыз. Биыл Алматыда жеміс-жидектердің жаңа сорты егілген 1 гектар аумақтан 40 тонна өнім түспек. Отандық ғалымдардың тағы нендей жаңалығы бар? Алманың қанша сорты шығарылды? Бұл туралы мен аяулым көлжігіт сәлден соң толығырақ тарқатам. Әскери жаттығу бастаған Қытайдың әрекетінен секем алған Тайвань билігі ұрысқа деген дайындығын күшейте түсті. Бұл туралы Рейтер халықаралық агенттігі хабарлап отыр. АқШ өкілдер палатасының спикері Нэнси Пелосидің Тайванға сапарын құптамаған Бейжің Вашингтонға мұның соңы жақсылыққа апармайтынын ескертті. Қытай армиясы бүгінде Тайвань аралын қоршап жатқан теңіздің 6 ауданында әскери оқу-жаттығу өткізіп жатыр. Жауынгерлер дайындықтан өткізудің 4 күндік шарасы Америка делегациясы келері қарсаңында басталды. Айта кетсек, бүгін Қытай мен Тайвань арасындағы импорт пен экспорт та уақытша тоқтатылды. Қазақстан атом электр станциясын салу үшін АқШ технологиясын қолданбайды. Көптің көкейінде жүрген сауалға энергетика министрі жауап берді. Болат Ақшолақов әзірге нақты бір технологияның таңдалмағанын айтады. Оның сөзінше, аталған бағытта қазір жан-жақты саралау жүріп жатыр. Министр сондай-ақ ақпараттық алаңда саланы дамытудың бір қатар жоспарларында бөлісіп отыр. Ақпараттық алаңдағы алғашқы сауал атом электр станциясын салуға қатысты болды. Қоғам талқысында жүрген бұл сұраққа жауапты сала министрі нүкте қойды. Оның айтуынша, Қазақстанда атом электр станциясын салу үшін АқШ технологиясын қарастырмайды. Қазірдің өзі бірнеше нұсқа ұсынылып жатыр. Не мемлекет өзі салат, болмаса технология лицензияларына салу мүмкіндігі беріледі. Қауіпсіздік сейсмикалық зерттеу әлі жүргізіліп жатқанын жеткізді министр. Для дальнейшей оценки подходящих технологий сейчас
Буған дейін лайықты технология таңдау процесі жүріп жатқанын айтқан едік. Әзірше нақты түрін таңдап алған жоқпыз. Өткен жылы Түркия, Франция, Оңтүстік Кореяға барып көрдік. Біріккен Араб Әмірліктеріне де сапарладық. Жоспарда венгер нысандары бар. Барлық станса әр түрлі технологиямен салынған. Түркияда ресейлік Росатом технологиясы аталған елдердегі технологиялардың барлық оң және теріс жақтарын саралауға қажет. Министр көгілдір отынға қосылу жұмыстарының кешенді жобаларымен де бөлісті. Қазіргі таңда 11 миллион қазақстандық көмір тасып, от жағу машақатынан құтылған. Бұл жұмыстар әлі де жалғаспақ. Мемлекет басшысы тапсырмасына сәйкес газдың ресурстық базасын ұлғайтуға бағытталған 10 инвест жоба әзірленіпті. Оның екеуі жыл соңында аяқталады. Тасымалдау жүйесін салуға, жаңғыртуға, жылу электр орталықтары мен елді мекендер газбен қамтамасыз етуге, сондай-ақ тауарлық газдың ресурстарының базасын ұлғайтуға бағытталған 10 инвестициялық жоба іске асырылуда. 10 жобаның екеуін осы жылы аяқтау жоспарлануда, 6-ау іске асыру сатысында және 2 жоба бойынша жұмыстар 2023 жылы басталады. Соңғы 5 жылда ішкі нарықта газ тұтыну көлемі 35%-ға артқан. Өткен жылдың өзінде ғана 3600-ден астам өнеркәсіптік нысан көгілдір отынға көшіріліпті. Министрлік биыл қазақстандықтар газды тұтыну көлемін 20 миллиард текше метрге дейін өсіруді жоспарлап отыр. Бұнымен қоса жылдық жұмыстар тізбесінде алдағы 3 жылда энергия көздерін жаңғыртуға бағытталған 40 жобаны жүзеге асыруда қарастырылып отыр. Нәтижесінде 3,2 мың жұмыс орны құрылып, сала дамуына күш салынбақ. Камшат Мұхамеджан, Ринат Өтеев, Алматы арнасы, Нұрсұлтан. Ақпараттық технология саласы елдің ішкі және сыртқы қауіпсіздігін қамтамасыз ететін бірден бір сала. Мемлекет басшысы цифрландыру жөніндегі ұлттық жоба аясында отандық IT сектор үшін кемінде 100 мың жоғары білікті маман дайындауды тапсырды. IT жетекші университеті осы ауқымды міндетті жүзеге асыруға қандай үлес қосуда? Қажетті мамандықтар бойынша кадрларды дайындау қалай жүріп жатыр? Осы және өзге де сауалдардың жауабын дәл қазір біле аламыз. Ендеше студиядағы қонағымызбен таныс болыңыздар. Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті қабылдау бөлімі жауапты хатшысының орынбасары Әлімбеков Арман Елубекұлы. Қош келдіңіз. Қош болдық, рахмет сізге. Жалпы аталған оқу орнының қазіргі құрылымына тоқтала кетсеңіз. Біздің аталған орын ол біздің ақпараттық технологиялар университеті, яғни ол біздің халықаралық университет. Ол құрылымы бойынша қазір Қазақстандағы ең үздік IT саласындағы университеттердің бірі болып табылады, өздеріңіз білгеніңіздей. Яғни қазіргі таңда Қазақстанның осы IT саласының дамуына үлестер туралы айта кететін болсақ, біздің университет жылына 1000-ға жуық, яғни ол 600-ге жуық IT саласы, ол ақпараттық технологиялар саласы және де 400-ге жуық ақпараттық қауіпсіздік саласынан мамандар дайындауда. Яғни ол үлкен үлес, осы Қазақстан дамуына үлкен үлес деп санаймын. Жаңа сөзімізде айтып қалдық, жетекші университет деп. Сіздердің басқа оқу орындарынан артықшылықтарыңыз неде? Не нәрсе мен алға бастап тұрсыздар? Ең бірінші айта кететін зат осы орында, яғни ол біздің ASIN аккредитациямыз, ол нені білдіреді? Яғни біздің университет Қазақстан бойынша ең бірінші осы ASIN аккредитациясын өткен университет болып табылады. Бұл аккредитация бізге біздің дипломымыз тек қана Қазақстанда ғана емес, сонымен қатар басқа шет елдерде, яғни Европа елдерінде де дипломымыз нострификациясыз жұмыс орнына тұруға, оқуды жалғастыруға мүмкіндік береді. Және де екінші айта кететін нәрсе, ол біздің толықтай білім беру бағдарламаларымыз барлығы ағылшын тілінде оқылады. Ағылшын тілін меңгеру, яғни ол ағылшын тілін білу, ертен тек қана Қазақстанда ғана емес, сонымен қатар шет елдерде білікті маман болуға үлкен ықпал етеді деп сенеміз. Енді оқу орнының атауында да айтып тұр, халықаралық ақпараттық технология университеті деп. Бүгінде жалпы қос диплом бағдарламасы бойынша қандай қадамдар жасалып жатыр, жалпы шетелмен студенттеріңіз қаншалықты байланыстап отыр? Қос диплом жайлы айта кететін болсақ, мысалға айтсақ, осы Оңтүстік Кореядағы Инха университетін барлығы білетін шығар, өйткені ол QS рейтингі бойынша, яғни бүкіл елдердің арасында ең мықты университеттердің бірі болып табылады. Сол университетпен бізде мысалға айтатын кететін болсақ, ол менеджмент саласында
2 осы қос дипломдық бағдарламаларымыз бар. Одан бөлек Германиядағы Хоф университетімен қос диплом бағдарламамыз бар. Сонымен қатар Малайзиядағы Юнитен. Былайша айта кететін болсақ, толықтай бүкіл білім беру бағдарламаларымыз осы қос диплом ала алатын мүмкіншілігі бар. Түсінікті. Жалпы бұл министрлік жоғарғы оқу орындарының оқу ақысының бағасы өзгермейді деп бізге ақпарат берген болатын. Сіздерде ол қалай, жалпы сіздерге түсем деген студенттерге жалпы баға қол жетімді ме? Осы баға жайлы айта кететін болсақ, біздің бағалар қазіргі уақытта Қазақстанның рыногында бізбен қатарлас университеттермен салыстыра кететін болсақ, студенттерге, яғни талапкерлерге қол жетімді деп ойлаймын. Өйткені осы университеттің басшылары қолдарынан келгенше, осы өздеріңіз білесіздер қандай жағдайлар Қазақстанда туындаған, еш жағдайларға қарамай осы президентіңіз айта кеткен осы ақпаратымен толықтай осы бағаны ұстап қалу бірінші міндет болып саналды. Сондықтан біздің бағалар қатты өзгеріске ықпал болған жоқ. Түсінікті. Сіздердің оқу орындарыңызды тәмамдағаннан кейін көп студенттерден мынандай күмән болады, енді диплом алғаннан кейін сандықта жатпай ма, қызметке орналасам ба деген сияқты, енді көп студенттер алаңдап жатады. Сіздерде жұмысқа орналастыру мәселесі қалай қарастырылған? Ол сұрақ өте дұрыс деп ойлаймын, өйткені көп енді студенттердің қорқынышы сол. Біздің университетте ондай қорқыныш болмауы тиіс. Не себептен? Өйткені біздің университетте осы жұмыспен қамтамасыз ету 98,2%, яғни жуықтайтын болсақ 100%-дай барлық студенттеріміз жұмыс орындарына өз салалары бойынша орналасуда. Ол неліктен? Себебі ақпараттық технологиялар, ақпараттық қауіпсіздік, оған қарамастан осы біздің қаржы, менеджмент, журналистика сияқты мамандықтарымыздың барлығы осы IT саласына бірге жүргендіктен, IT саласының мамандары өте Қазақстан халқына керек болғандықтан біздің талапкерлер жұмыссыз қалмайды. Яғни өз салалары бойынша жұмыспен қамтамасыз етілуде. Біздің талапкерлер өте мықты компанияларда жұмыс істейді. Оны айта кететін болсақ, мысалға Қазақстанның мен деген компаниялары, Колеса Групп, Сбербанк, Центр Кредит, Халық Банктің академиясы бар бізде. Одан бөлек тек қана Қазақстан емес, бүкіл елді дүркіретіп шулатып жүрген компаниялар, Google, Amazon, Booking сияқты компанияларда да біздің түлектер жұмыс істеуде. Көп-көп рахмет, жалпы еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермен, дәл қазір Алматы арнасының тікелей эфирінде бізбен сұхбаттасқан Халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің ресми өкілі Арман Әлімбеков мырза болатын. Бүгін қазақ жұрты халық әртісі, құрмет және парасат орденінің иегері Роза Әшірбекованы ақтық сапарға шығарып салды. Саналы ғұмырында қазақ мәдениетінің дамуына қалтқысыз еңбек еткен майталманмен қоштасуға келгендер көп болды. Олардың қатарында әртістің әріптестері мен өнер қайраткерлері, жақындары мен туыстары болды. Мәдениет министрі Дәурен Абаев пен қала әкімі Ерболат Досаев арнайы көңіл айту жедел хатын жолдады. Ақмола облысы Еңбекшілдер ауданында дүниеге келген Роза Әшірбекова 1958-60 жылдары Мұхтар Әуезов атындағы театрдың жанынан ашылған актерлік студияда оқыды. Қалибек Қуанышбаев, Нұрмұхан Жантурин секілді сахна шеберлерінен сабақ алды. Оқу орнынан соң балалар мен жасөспірімдер театрына қабылданды. Сол уақыттан бері өмірінің соңғы жылдарына дейін аттай 60 жыл өнер додасында табан ауыстырмай еңбек етті. Өмірі өнермен өрілген актриса қазақ мәдениетінің дамуына осылайша өлшеусіз үлес қосып кетті. Әр өнерпаздың өзінің адами қасиеті сахнада қай рөлді ойнаса да көрініп тұрады. Роза апамыз сол табиғаты жайқалған Көкшетаудан ғой. Ұлы Сәкен ағамыз жырлаған Көкшетаудан, сол бойындағы бүкіл сұңғылалығы, сүмбілелігі, бүкіл жұмсақ мінезі, осының барлығы сол табиғатпен қабысып келген Роза апамыз еді. Ол сахнаға Бәкір Тәжібаевтың Қарагөз қарындасым, Сәбит Мұқановтың Ботагөзі болып келді, Айтматовтың Хадишасы болып есейді. Ол сондай-ақ қазақ драматургтерінің шығармаларынан Ләззат, Дариға, Ұлбала, Ақ бөпесінді кейіпкерлерімен қатар әлемдік драматургиядан Иветта, Клеопатра сияқты көп сұлудың кейпін сомдаған шебер актриса. Осы соңғы қойылымдардың біреуінде Жусаны есептейтін спектакльде мен шалын ойнадым, ол менің кемпірімді ойнады. Соғыс жылдарында болған оқиға, өте жұмсақ, өте кең
жаңағы өзінің шығатын сахнасына әлі бір 15-20 минут бардай уақыт болса да, ол іздеп жүреді, қайдасың, қайдасың ғой, соны күтіп сахнаның сыртында жаңағы күтіп тұратын сондай жауапкершілігі зор. Актриса қанша тағдырдың тәлкегіне түссе де алдына келген қиындықтарда мықтылығымен жеңе білді деп еске алады әріптестері. Жастайынан өмірлік серігі мен көз қуанышы болар балаларынан айырылды. Бір басына бірнеше адамның ғұмырына сыймайтын қайғы мен мұңы да қатар келген еді. Жаңағы кісілерден айырылып қалғаннан кейін менің бірінші үйім сахна. Жұрттар айтады, екінші үйіміз сахна дейді ғой. Менің өзіме бірінші үйім осы сахна. Халық әртісі күні кеше 85 жасына қараған шағында өмірден өтті. Оның сахнада сомдаған рөлдері кәсіби шеберлігін жан-жақты танытып, театр сыншылары мен өнер зерттеушілерінің еңбектеріне арқау болды. Өнер иесінің шығармашылық жолы талай жас буынға үлгі болар сөзсіз. Биыл Алматыда жеміс-жидектердің жаңа 5 сорты шығарылды. Енді күзде ғалымдар оны шаруа қожалықтарына беріп өндіріске енгізбек. Бұл жаңалықты Қазақ жеміс көгөніс шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының мамандары бөлісті. Игі бастаманың арқасында өнімдердің түсімі екі есеге артпақ. Алайда салада түйткілдер де аз емес. Сапасы жоғары, төзімділігі мықты, дәмі тіл үйретін жемістерді шығару үшін 20 жылға жуық уақыт кетеді екен. Толығырақ аяулым көл жігіт айтады. Бүгінде еліміздің мемлекеттік тізбесіне 202 жеміс дақылдары мен жүзім сорттары енгізілген. 1937 жылдан бері олардың көп түрі ескірген дейді мамандар. Бірақ соңғы 30 жылда институт қызметкерлері 150-ден аса алма, 50-ден аса алмұрт, 80-ден аса жүзім түрін шығарыпты. Қазір қорда 2000-ға жуық жаңа сорт бар. Ал биыл өндіріске енгізілетін жеміс-жидектердің 5 түрі шаруа қожалықтарының 1 гектар аумағында 45 тоннаға жуық өнім бермек. Бұрын бұл көрсеткіш әлдеқайда төмен еді. Қазір ғалымдармен бірлесіп зерттеулер жүргізіп жатырмыз. Мәселен, биыл бақша құлпынай мен қарабүлдіргеннің вирустан тазартылған жаңа сортын тамызда отырғызамыз. Алайда бұл өнім тауар ретінде сатылымға шығарылмайды. Ол жидектің сапасы жоғары генетикалық түр ретінде ғана сақталады. Тек үшінші мәрте репродукцияланғаннан кейін ғана өнім беруге дайын болады. Алма, алмұрт, алқоры, сары өрік, құлпынай, қарабүлдірген, таңқурай. Бұл жеміс-жидектердің жаңа сорты жақсы өнім беру үшін шаруа қожалықтарының да дұрыс күтімі қажет. Дейді мамандар. Алайда сорт түрлерін зертханада шығару қажырлы 20 жылдық еңбекті талап етеді. Кейін дайын өнімнің құжаты жасалады, қазақша атау алу да дәстүрге айналыпты. Сорттарға қазақша аттар береміз. Әрине, оны көбінесе, мысалы, көп жылдан бері еңбегі сіңген селекционер, басқа да мысалы ғалымдардың атымен атаймыз. Мысалы, Людмила сорты осы біздің институтта талай жыл істеген селекционер соның атына қойылған. Мақсат, Күләш, Есен деген өзіміздің жергілікті жердің атына сай, сонымен қатар өзінің жаңағы еліне сай қой керек деген. Жаңа сорттардың тағы бір ерекшелігі түрлі аурулар мен зиянкестерге төзімді келеді. Мәселен, алмұрт бактериялық күйікке көп шалдығады. Бұл елде алмұрт алқаптарын жоғалтуға дейін апарат дейді қызметкерлер. Сондықтан аталған жеміс түрінің сапасы жақсартылып жатыр. Ал алманың 8 сорты халық арасында жоғары сұранысқа ие. Қазір институттың биотехнологиялық зертханасында Италиядан әкелінген жидектердің жаңа сорттарын шығару мақсатында зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал мынау бақша құлпынайының 0,1 миллиметрлік өсіндісі. Оның қоршаған ортада жайқалып өсіп, көп өнім беру үшін мамандар түрлі ферменттерді пайдаланып, мынадай қызыл жарықтың астына қояды. Тамыры шыққаннан кейін көк жарықтың астына ауыстырып, жапырақтары өскенін күтеді. Кейін оны жылыжайға ауыстырады. Өз кезегінде құлпынайдың бұл түрі өте дәмді және көлемі жағынан әлде қайда үлкен болады. Алайда мамандар ауыл шаруашылығы саласында бірқатар түйткілдердің бар екенін де жасырмайды. Маман тапшылығы мен қаржы мәселесі қолбайлап тұр дейді. Сондықтан отандық көшеттерге субсидия көлемі артса деген тілек білдірді.
kadr yok mesela bizim mamandık boyunca. Екіншіден жаңа көшет өндірушілер аз. Көшет өндірушілерге мысалы көшет алуға сұраныс аз. Неге? Өйткені көбінесе бәрі шетелден әкелуге тырысады. Ол көшет өндірушілер шетелден ешқандай да кемшілігі жоқ мысалы. Сондай көшетті өсіреледі, сондай данада да өсіреледі мыңдап мысалы. Бүгінде институт қызметкерлері жаңа сорттарды шығарып қана қоймай, оларды әлем елдеріне кеңінен танымал етіп келеді. Ал келесі жылы 100-ден аса комбинация жасалған таңқурай жидегінің жаңа түрлерін мемлекеттік сорт сынаққа беруді жоспарлап отыр. Аяулым Көлжігіт, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Қымбатты көрермен, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Алматыда жыл басынан бері көлеңкелі саудадағы 37 мың литр алкоголь өнімінің жолы кесілді. Анықталған мұндай сусындардың жалпы саны 73822 бөтелкеге жеткен. Биылдың өзінде алкоголь өнімін бөлшектеп сатуға 524, ал көтерме саудада сатуға арналған 54 лицензия берілген екен. Бұл көрсеткішті өткен жылмен салыстырып көрсек. Біздегі бірқатар сауалға жауап беру үшін Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің бөлім басшысы Айдаров Ернат Майлыбекұлы студиямызға келіп отыр. Хош келдіңіз. Хош келдік. Кеш жарық. Жалпы алкоголь өнімдерге бір күнде қанша өтініш келіп түседі? Жалпы жыл басынан 2212 өтініш түсті салық төлеушілерден. Оның 546-сы ол бөлшек сауда саттықтағы лицензиялар берілді, және де 56 көтерме сауда саттықтағы лицензия берілді. Күніне орта есеппен алғанда 20-25 өтініш түседі. Бұл нақты алкоголь өнімдерге байланысты. Әрине. Айта кетіңізші, жалпы кәсіпкерлер алкоголь өнімдерін сату үшін нені білу керек, және қажетті құжаттарды алу үшін қандай талаптар қоясыздар? Енді өздеріңіз білетіндей, алкоголь өнімдерін сақтау, сатуда біздің кәсіпкерлер арнайы құжаттар болу керек. Ол, яғни, біздің тілмен айтқанда лицензия. Оны тек қана заңды тұлғалар ғана емес, сонымен қатар жеке кәсіпкерлер де алуы міндетті. Егер алкоголь өнімдерін көтерме сауда саттықта лицензиясын жергілікті орында алатын болса, яғни тіркелген ауданда болсын, облыс болсын, қай аумақ тіркеледі, соған байланысты. Соған байланысты. Ал бөлшек сауда саттықта қызметті жүргізілетін мекенжай бойынша беріледі. Сіз атап отырған лицензияны қанша уақыттың ішінде алуға болады? Яғни тапсырыс берді, және қай уақытта дайын болады? Белгілі бір мерзімі бар ма? Әрине бар. Қазір кезде лицензияны қарастыру процестері жеңілдетілді. Оны өтініш түскеннен бастап құзырлы органдар, ол, яғни біз департамент, бір жұмыс күні ішінде қарастырамыз. Нәтижесінде лицензия беріледі, болмаса қателіктері көрсетілген хаттама жіберіледі. Сіз атап отырған кей ережелер бұзылған жағдайда лицензияны қалай тартып алады? Қандай да бір заң аясында шектеулер бар ма? Оны қазіргі таңда бізде моратория жүргізіліп жатыр. Сол себепті біз бөлшек сауда орындарын тексере алмаймыз. Сол себепті, бірақ та бұның барлығы тексерістің нәтижесінде жүзеге асырылады. Түсінікті. Лицензия алғаннан кейін жалпы сатушылар немесе кәсіпкерлер қандай жауапкершілік алады? Нені білу керек, нені ескеру қажет? Лицензияны алғаннан кейін салық төлеушілер, лицензиясы бар салық төлеушілер, олар төлемақы төлейді. Ол төлемақы 25 марттан, 25 маусымнан, 25 қыркүйектен және 25 желтоқсаннан кешірілмей, тең үлеспен төленеді. Жаңа жоғарыда атап өттік, біршама ережелер бұзылған екен, алкоголь өнімдерін жалпы көлеңкелі саудаға айналып жүрген біраз азаматтар да бар екен. Оны сіздер қалай анықтайсыздар? Біз бұндай тексерістерді өзімізде қаладағы департамент экономических расследования бар. Солармен бірлесе отырып, сауда орталықтарында және де сырттан келген алкоголь мен темек өнімдерін сөйтіп анықтаймыз. Көп-көп рахмет, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Қымбатты көрермен, Алматы арнасының тікелей эфирінде бізбен сұхбаттасқан мемлекеттік кірістер департаментінің бөлім басшысы Айдаров Ернат.
Ал Алматы көшелерінде күніне 1,5 мыңға жуық жұмысшы тазалық жүргізеді. Жалпы қаладағы көше жол желісіне 14 мердігер мекеме жауапты. Аулалар мен даңғылдар тазарту жұмыстарына 866 арнайы техника мен 1413 жұмысшы жұмылдырылып, 90 тоннадан астам қоқыс шығарған. Айта кетейік, күн сайын су тасқынының алдын алу мақсатында мердігер ұйымдар канал желілері мен арна өткелдерін тазалап жатыр. Ақпар үшін айта кетейік, биылдың өзінде жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан жолдардың жалпы ауданы 25 миллион шаршы метрден асады. Санитарлық тазалау жұмыстары қаланың 2318 көшесінде жүзеге асырылады. Бұл көшелердің жалпы ұзындығы 2700 шақырымнан астам құрайды. Сонымен қатар жаяу жол жүргінші тротуарларды жинау жұмыстарымен 1300 километр тротуарлар жүзеге асырылады. Биыл жас проект жобасының жеңімпаздарына гранттық қаражат ақшалай қолға берілмейді. Бұған дейін грант азаматтарға ақшалай үлестіріліп келген еді. Нәтижесінде кәсіп бастауға берілген қаржыны жастардың басым бөлігі жеке мақсатта жұмсаған. Бұл туралы азаматтық бастамаларды қолдау орталығының мамандары мәлімдеп отыр. Ендігіде осы олқылықты ретке келтіру үшін биыл бастаманың талап тәртібі толық өзгертіліп отыр. Грантты қаржын ақшалай біз қолға бермейміз. Себебі қазіргі таңда барлық жастар қасу бойынша, жаңа статистика бойынша бізде кредиттік берешегі бар халықтың саны едәуір. Біраз содан соң бізді оны біздің орталық министрлікпен келісе отырып, барлық қаржыны біз қолма-қолға бермейміз. Ол екінші себебі, ол ақшалар егер қолма-қол берсек, ол кредиттерін жауып және де басқа шараларға жұмсауы мүмкін. Жас проект жобасына қатысуға өтінімдер 10 тамызға дейін жүргізілмек. Бастамаға Алматы, Жетісу, Қарағанды, Ұлытау мен Түркістан және Маңғыстау облысының жастары қатысады. Яғни кәсіп ашып, ісін дөңгелетуге ниетті барлық әлеуметтік жағдайы келмейтін жастардың бастамаларына қолдау көрсетіледі. Нидерландыда тайквондодан өткен әлем чемпионатында 17 медаль еншілеп, үздік 10 елдің қатарынан көрінген Қазақстан құрамасы елге оралды. Жас спортшылардың бұл жетістігі бұрын соңды болмаған көрсеткіш дейді бапкерлер. Жарысқа қатысқан алматылық тайквондошылардың барлығы да жүлделі орындардан көрініп, көпшіліктің ыстық ықыласына бөленді. Әріптесім Мерей Қанапияновтың бейне материалында. Бүгін тайквондошылар Нидерланд астанасы Амстердамнан Бішкек арқылы Алматыға келді. Әлем чемпионатында сәтті өнер көрсеткен спортшыларды жергілікті жанкүйерлері мен ата-аналар зор қуанышпен күтіп алды. Әлемнің 30-дан астам елінен 500-ге жуық өкіл қатысқан байрақты додада Қазақстан құрамасы 1 алтын, 5 күміс және 11 қола иемденіп, командалық есепте үздік 10 елдің қатарынан көрінді. Алайда финалға шыққан спортшылардың 5-еуі де Аргентина құрамасына есе жіберіпті. Жоспарымыз бар, қалай соны қатені дұрыстап жасап дайындау, келесі жарысқа уже дайындап шығамыз. Уже мүмкін фавориттер негізі Аргентина командасы болған. Ол ең мықты результат Аргентинада болған. Ал құрама сапынан жалғыз алтында 15 жастағы Яна Мун еншіледі. Ол 45 келіге дейінгі салмақта Өзбекстан, Италия спортшыларынан басым түсіп, биік тұғырдан көрінді. Жарыс мен үшін өте ауыр өтті. Соған қарамастан бар күшімді салып, мықтылығымды дәлелдедім. Маған сеніп, соңына дейін қолдау білдіргендерге алғысым шексіз. Енді мұнымен тоқтамай, алдағы бәсекелерге дайындаламын. Сондай-ақ ата-аналар бас бапкер Елдос Аманжоловтың иығына шапан жауып құрмет көрсетті. Жаттықтырушылардың айтуынша, әлем чемпионатына қатысқандардың әрқайсысы өз қаражатына барыпты. Студияда отырған ағаларымыз бар, басшыларымыз. Солардан сұрау керек, неге бұндай жағдайға тап болып отқанымыз. Біздің бапкерлердің өздері кейбірі несие алып өздері барып отыр. Міне мына бас бапкеріміз өздері несие алып, жаққа балаларына өз шәкірттеріне сенім білдіріп, сенімді болғандықтан өз күшімен міне ақша бөліп барып отырсың. Сондай үлкен жарысқа. Спортшылардың ендігі мақсаты ішкі біріншіліктері мен халықаралық жарыстарда және келесі жылы оңтүстік Кореяда өтетін әлем кубогінде топ жару. Кім мықты? Қазақстан! Кім чемпион? Қазақстан! Қазақстан алға! Алға, алға, алға! Мерей Қанапьянов, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, бөлісер қызықты ақпар болса, редакциямыздың 275-2048 нөміріне хабарласыңыздар. Сондай-ақ 777-046-33-33 WhatsApp желісі де іске қосулы.
Ардақты әлеумет, бізге келіп жеткен ақпараттар легосымен тәмәм. Мен әзірге сіздермен қоштасамын.